Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз алгебра пәні бойынша бір жоба тапсырмаларын орындаймыз. Бірінші тапсырма берілгені f от x тең x-тің 4 дәрежесі 3-тен 16 x-тің 3 дәрежесі қосу 8 x-тің 2 дәрежесі азайту 3-тен 1 деген функция берілген. А тапсырмасында осы функцияның экстремум нүктелерін тауып және оның максимум немесе минимум нүктесі екенін анықтауымыз керек. Ол үшін біз f от x-тің бір реттік туындысын аламыз. Сонда ол 4x куб азайту 16x квадрат қосу 16x болады. Енді бұл жерде біз туындыны нөлге теңестіреміз. Сонда туындысын тауып алдық қой. 4x куб азайту 16x квадрат қосу 16x тең 0 деп аламыз. Және біз бұны 4-ке бөліп тастасақ болады екен. 4-ке бөлеміз. 4-ке бөлсек x куб азайту 4x квадрат қосу 4x тең 0 деген квадрат теңдеу шығады екен. Енді біз бұның түбірлерін табу үшін жоқ, квадрат теңдеуге келмеді әлі. Бірінші x-ті жақшаның сыртына шығарайық. Сонда жақша ішінде x-тің квадраты азайту 4x қосу 4 тең 0. Енді мына жерде жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. X-ті 0-ге теңестіреміз және жақшаның ішіндегі x квадрат азайту 4x қосу 4-ті 0-ге теңестіреді екенбіз. Енді x квадрат минус 4x қосу 4 тең 0 деген бізде қысқаша көбейту формуласын беріп тұр. X азайту 2-нің квадраты тең 0-ге деген. Енді бұл жерде x азайту 2 тең 0 және x тең 2-ге шығады. Бұл жерде 2 деген жұпты бір болады. Неге жұпты бір болады? Себебі бізде мына жерде квадрат, x минус 2-нің квадрат, яғни x минус 2 дегеннен 2 бар деген сөз. Демек 2 бізде жұпты бір болады. Енді оның сан аралығына сызып көрсететін болсақ, бізде 0 деген нүкте және 2 деген нүкте. 2 бізде жұпты бір. Сондықтан міне мына 2-ні былай алып алайын. Енді 1-ді қойып көретін болсақ, 1-ді қоятын болсақ, 1 мына жерден жоқ, минус 1-ді қойып көрейік. Минус 1-ді қоятын болсақ, мына жерде минус 4 азайту 16 минус 20 минус 16 минус 36 шығады екен. Демек мына жақта таңба минус плюс, мына жерде жұпты бір болғандықтан мына жерде 2-де минус болды, мына жақта қайтадан плюс болады екен. Сонда бұл жерде мына жерде төмен түседі, мына жақтан толығымен жоғары көтеріледі екен. Енді қарайтын болсақ, төмен түсіп жоғары көтерілген болса, мына жердегі нүкте бізде минимум нүкте болады. Сонда x минимум тең 0-ге. Енді y минимумды тауып алайық. Ол тең болады 0-дің 4 дәрежесі азайту 3-тен 16 көбейту 0-дің 3 дәрежесі қосу 8 көбейту 0-дің 2 дәрежесі азайту 3-тен 1 тең болады. Мына жерде барлығы 0 болып кетеді, минус 3-тен 1 ғана қалады. Сонда минимум нүктесі, мына жерге жауабы деп жазып қойын. Мына жерде көріне ма? Көрінбейді екен. Мына жерге жазсам болады. Мына жерге жауабы сонда минимум нүктесі минимум 0 болғанда минус 3-тен 1 деген нүкте болады екен. Кішкене көтерейін жоғары. Келесі В тапсырмасы. В тапсырмасында өсу және кему аралығын табыңыз деген. Біз оны жақын қарап тапсақ болады. Минус шексіздіктен 0-ге дейін кемейді. Міне кему аралығы, кему деп жазып қояйын. Кему
x минус шексіздіктен нөлге дейін келмейді. Ал өсу аралығы нөлден плюс шексіздікке дейін, нөлден плюс шексіздікке дейін өседі. Келесі С тапсырмасында осы функцияның екі реттік туындысын табуымыз керек. Ол үшін міне бір реттік туындысын тауып қойдық қой. Осының тағы да бір реттік туындысын табатын болсақ, бізде 12 x квадрат азайту 32 x қосу 16 болады. Екі реттік туындысын таптық. Келесі D тапсырмасы. D тапсырмасында үйілу нүктелерін табыңыз деген. Ол үшін біз екі реттік туындысын теңестіреміз 0-ге. Демек, 12x квадрат азайту 32x қосу 16-ны теңестіреміз 0-ге. Және бұл жерде 4-ке бөліп тастасақ болады екен, 4-ке бөлінеді. Демек, 4-ке бөлсек 3x квадрат азайту 8x қосу 4 тең 0 деген квадрат тең деп шығады. Енді біз бұны дискриминантпен шешіп алайық. Сонда минус 8-дің квадраты азайту 4 көбейту 3 көбейту 4 тең болады 64 азайту 48. Ол бізге 16, яғни 4-дің квадратын береді. Енді x1 мен 2-ні тауып алайық. x1 және 2 тең болады 8 қосу азайту 4 2 көбейту 3 тең. Сонда x бірінші нүкте бірінші азайтуды орындасақ 8 азайту 4, ал бөлімі 6. 6-тан 4 болады, оны қысқартатын болсақ 3-тен 2 болады. Ал x2, енді қосуды орындайық. 8-ге 4 қосамыз 12, 12-ні бөлімінде 6, 12-ні 6-ға бөлеміз, 2 шығады екен. Сонда x1 тең 3-тен 2 және x2 тең 2 деген ол үйілу нүктелері болады екен. Үйілу нүктелері. Келесі Е тапсырмасы дөңес және ойыс аралықтарын табуымыз керек. Дөңес және ойыс аралықтарын табу үшін сан аралығына белгілеп алайық. Жерде 2, ал 3-тен 2 деген ол 0,6, я? Демек 2-ден кішкентай. Мына жерде тек белгілік. 3-тен 2. Енді мына функциямызға 1-ді қойып, жоқ, 3-ді қойып көрейікші. 1-ді қойып көрейікші. Немесе 0-ді қойсақ болады, я? 0-ді қоятымызға плюс шығады, я? Демек 0 мына жақта ғой, плюс, минус, плюс болады екен таңбалары. Енді бізде дөңес аралық деген ол, плюс аралығымыз дөңес. Демек, дөңес аралығымыз ол минус шексіздіктен 3-тен 2-ге дейін. Дөңес аралық x тиісті минус шексіздіктен 3-тен 2-ге дейін қосылғанда аралық 2-ден плюс шексіздікке дейін. Мен плюс аралықтарды алып жатырмын дөңес деген кезде, ал ойыс деген кезде ойыс аралық. Ол бізде минус таңбасымен белгіленіп тұрған аралықты аламыз. Демек, x тиісті 3-тен 2-ден 2 аралығында функциямыз ойыс болады екен, ал мына 2 аралықта функциямыз дөңес болады екен. Осымен бірінші тапсырмамыз не? Толығымен аяқталды. Келесі екінші тапсырма. Екінші тапсырманы бірінші А тапсырмасын орындайық. Шешуі. Жалпы көлемнің формуласы бізде
v деп белгілейміз көлемді. Көлемнің формуласы a көбейту b және көбейту c, иә. Енді бұл жерде бізде қабырғаларын қарайтын болсақ, a-ны x, v-да x-қа тең, ал c-мыз y-ге тең, иә. Демек, бізде көлемі берілген ғой, көлемін 36 метр куб деген, сонда 36 деп аламыз көлемнің орнына. Ал мына жақта x пен x көбейтсек x квадрат y болады. Осы жерден y-ді өрнек деп алайық. Y-ді өрнек деп алатын болсақ, y-іміз тең болады 36 бөлу x квадратқа, иә. Енді a тең 3xy қосу 2x квадрат. Енді мына жерде a тең 3 көбейту x, ал y-дің орнына мынаны қоямыз, е, x квадраттан 36 дегенді. Қосу 2x квадрат тең. Мына жерде x-дің квадраты мен x қысқарса, ішке 36-ны көбейтсек 108 бөлімінде x қосу 2x квадрат. Бірінші тапсырма бойынша дәлелдеңдер деген дәлелденді. А тапсырмасы бойынша келесі В тапсырмасы a тең 108 бөлу x қосу 2x квадрат. Біз бұны 108 көбейту x-тің минус 1 дәрежесі қосу 2x квадрат деп аламыз. Сосын бір реттік туындысын табатын болсақ, міне мынаның туындысын тауып жатырмыз. Сонда минус 108 x-тің минус 2 дәрежесі қосу 4x болады. Енді біз бұны бөлшек түрінде жазатын болсақ, минус 108 ал бөлімінде x квадрат қосу 4x. Енді біз бұны туындысын 0-ге теңестіреміз. Сонда туындысын 0-ге теңестіретін болсақ, міне туындысын жазып алайық. 108 бөлу x квадрат қосу 4x тең 0-ге. Бұл жерде 4x-іміз тең болады 108 бөлу x квадратқа. Сонда мынаған көбейтеміз. Демек 4x куб тең болады 108-ге. X куб тең болады 108-ді бөлеміз 4-ге 27. Сонда x куб тең 3-тің кубына. Демек x-іміз тең болады екен 3-ге. Осымен В тапсырмасы аяқталды. Келесі С тапсырмасы. С тапсырмасында ауданын табу керек. AX-ті жазып алайық. Тең 108 бөлу x қосу 2x квадрат. Енді 3-ті қоямыз. Жаңа x-ті тауып алдық қой. 108-ді бөлеміз 3-ге. Қосу 2 көбейту 3-тің квадраты. Тең болады 108-ді 3-ге бөлсек 36. Қосу 3-тің квадраты 9, 2-ге көбейтсек 18. Енді 36-ға 18 қосатын болсақ 54 шығады. Сонда жауабы, яғни ауданы тең болады екен 54 метр квадратқа. Осымен екінші есеп аяқталды.